Ассаламу алейкум. Сіздермен тағы да мен бүгін осы видеода қазір мастурбацияны адамға тигізетін кері әсері туралы айтатын болсақ, енді оның кері әсерлері өте көп. Соның ішінде өте адамға соққы беретін нәрсе ол адамның қорқынышын арттырады, яғни адамды қорқақ қылады. Бұл жерде енді мен сіздерге екі қорқыныш туралы айтам. Біріншісі ол кәдімгі базалық қорқынышта, яғни адамның батылдығын төмен түсіреді. Менде мынандай бір оқиға болды басынан өткен. Мен жұмыстан қайтқан кезде автобуста бір жас балалар менен әлдеқайда кішкентай, бірақ сондай балалар отырды. Бір 18-17 жастағы балалар шығар, тіпті 16 мекен. Автобуста аяқтарын жайып қойып отырды, яғни адамдар жолдан өте алмай жатыр, бөгет болып жатыр адамдарға. Сонымен менде бір мынандай ой келді. Барып жігіттер кішкене аяқтарын жинап отырсыңдаршы, бұл деген қоғамдық көлік қой деп айтуға мен бір ішімде сондай бір ой келді да, бірақ неге екенін білмеймін, менде бір сондай бір қорқыныш болды сол кезде. Вдруг олар мені ұрып тастайды болмаса, вдруг тағы да бір ерегес қаламыз деген сияқты, сондай менде бір ішінде бір батылдығым қашып кетті да енді. Одан кейін ол нәрсені қойғаннан кейін, жалпы мастурбацияны қойғаннан кейін тағы да бір менде бір оқиға болды. Бір жігіт көмек сұрады. Біз университетте есік алдына шығып тұрғанбыз, сол кезде жігіттер көмектесіңдерші деді. Сонымен көмектесіңдерші деп айтты, просьба жасады. Сонымен жарайды деп барып бір заттарды көтеруіміз керек болды. Сонымен біз барған кезде оның әңгімесі өзгере бастады. Басындағыда андай бір просьба жоқ та, ол жақта мынандай тон: алыңдар, көтеріңдер, апарыңдар деген андай указательный тон болды да, указательный. Бізге сөйтіп нұсқап отырды. Сонымен мен түсінбей қалдым, бұл не болып кетті деген сияқты. Басында қалай болды, қазір қандай, на что я подписываюсь деген сияқты сондай бір ой болды да. Ішінде бір наразылық болды, кәдімгідей бар ғой. Сонымен сол жаңағы жұмыс атқарғаннан кейін қайтадан кабинетке бардық, сабаққа жалғастырдық сабақты. Сол кезде отырым, ана жақта сабақта болған процесс мен мүлдем миыма кіріп шықпайтыншы. Менің миымда басқа нәрсе тұрды, басқа нәрсе. Бұл нәрсені это беспредел. Бұл нәрсені дұрыстап шешу керек, айту керек деген сондай ой болды. Сонымен сыртқа шықтым да, қайтадан жаңа жерге барып, жаңа жігіт тауып айттым: бауырым, былай болмайды, сен басында басқаша сөйледің, қазір бізге маған жаңағыдай бұйрық беріп тұрсың дедім да. Ол болмайды ғой деп сөйтіп айтып отыр едім. Сонымен айтты: бауырым, кешір, мен просто өзімнің сөйлеуім сондай дейді, сөйлеу тоным, тілім өзі сондай айтты. Сонымен сөйлеу мәнерім сондай дейді. Сонымен жарайды дедім, бірақ енді басқа адам болса мүмкін зардап шегіп қалуы мүмкін деп сөйтіп. Былай айтқанда ақыр соңы екеуміз қол алыстық. Бұл жерде енді нәтижесі, жалпы мораль, ол мына нәрсе қорытынды. Менің жеке өзімнің басынан өткен оқиға екі түрлі, жаңағы мастурбацияға дейін, қойғанға дейін және мастурбацияны қойғаннан кейінгі өзімдегі өзгерістер. Менің былай айтқанда қорқынышым басылып, менің батылдығым артты да. Және айтатын екінші қорқыныш ол Құдайдың алдындағы қорқыныш. Мысалға, адам жаңағы өзінің ісін бітіргеннен кейін онда әрине өкініш пайда болады. Өкініш, мен неге істедім, неге көрдім деген сияқты өкініш пайда болады. Осы кезде адам өкінумен қоса, ода өте қатты қорқыныш пайда болады. Ол қандай қорқыныш деген кезде, мен қазір осы халімде мен Құдайға орала алмаймын. Яғни дәл қазір өлім періштесі кіріп келетін болса, есігімді қағып, ондай болса, мен дайын емеспін бұл күйімде жан тапсыруға деген адамда сондай қорқыныш пайда болады. Сондықтан
жігіттер, мен мынандай бір ұран ойлап таптым. Нет соблазну, нет страху, нет сожалению. Қуатты болыңдар.